Всем привет! Это программа «Я чемпион». Наш турнир уже набрал отличную скорость. И поверьте, это не предел. Сегодня третья игра четвертьфинала. Ну и кто чемпион? Армардақта ғайын, дәл қазір біз сіздермен жартылай финалға өтетін келесі команданы анықтайтын боламыз. Бүгінгі ширек финалда Есіл ауданының өкілдері гиганты командасы мен Ғабит Мүсірепов ауданынан келіп отырған Арман құрамалары бақ сынасатын болады. Дорогие друзья, девчонки и мальчишки, встречайте! Команда «Арман»! Да, конечно, наблюдали, смотрели, разбирали каждую команду, на что они способны, сильные качества. Ну, думаю, тут все сильные, все претендуют на первое место. Их соперники – команда «Гиганты»! Я старался посмотреть все игры. Все игры идут очень интересно, очень эмоционально. Хотел бы поблагодарить организаторов данных мероприятий. Я чемпион. Вообще идет все хорошо. Конечно, мы заранее предполагали, кто выиграет. Ну, как говорит, человек предполагает, а судьба располагает. Кому как повезет, посмотрим на удачу. Команда «Гиганты»! Их соперник – команда «Арман». И с радостью представляю вам бригаду арбитров. Главный судья соревнований – Михаил Денов. Судьи на площадке – Мейрамбек Утенов, Ольга Потошкина, Ксения Шалькина, Антон Сурнин. Между собой вымпелами меняемся. Разыгрываем дорожку. Остаемся на месте. Фотографируемся. Команды уже провели по одной игре. И у них была хорошая возможность оценить силы своих соперников. А быть может, наши участники настолько уверены в собственных силах, что этот вопрос их даже не волнует. Ну что ж, старт уже скоро. Я чемпион. Чтобы выступить хорошо, нужно не волноваться, верить в свою команду. Мы команда, и это мы сила. Нужно, естественно, равновесие держать и скорость. И тогда будет развиваться скорость большая при равновесии. Сложность – это, конечно, удержать равновесие и иметь один темп. Ну что же, начинаем! Вперед, вперед! Труба зовет! Включаем гусеничный ход! Я қадырменді көрермендер, бізде алғашқы сайыз басталып кетті. Дәл қазір жарыс жолында Есіл ауданының гиганты құрамасы мен Ғабит Мүсірепов ауданынан келіп отырған Арман құрамалары бақ сынасуда. Әзірге есілдіктер алда келе жатыр. Олар қызыл жейдеде жұлдыз құрт деп аталатын сайысты жақсы орындап жатыр. Бұлар
берілген тапсырманы барынша тырыс орындауға барынша тырыспады. Аяп деген Айарман командасы мінекей қателікке бой алдырды. Есесіне гигант құрамасы мәресіздігін алғашқы болып кесті. Ал Ғабит Мүсірепов ауданынан келген команда енді ғана мәресіздігін кесті. Алғашқы сайыс аяқталды. Команда «Гиганты» гигантскими шагами только что сделали что? Пойдем посмотрим, ребят. Ну что, как дела? Хорошо. И я так понял, что вы решили выиграть? Да. Точно да? Да. Ну тогда со мной вместе готовы. И кто чемпион? В конкурсе «Гусеница» победу одержала команда «Гиганты». 3 секунды. Мне кажется, очень даже энергичное начало. Дорогие друзья, напомню еще разок. Не переключаемся, продолжаем смотреть программу «Я чемпион». В физкультуре мы играем в баскетбол, но в нашей команде нет профессиональных баскетболистов. Чем нравится баскетбол? Нравится попадать в кольцо. Бег в мешках или баскетбол? Что выбрать? Вот вопрос. А если объединить это все в один конкурс, тогда и выбирать не придется, да? Судьи готовы, команды готовы. По свистку. Сонымен бізде екінші кезең баскетбол деп аталады. Мінекей Арман ойыншысы тамаша өнерден көрсетуде алға ұмтылып шықты. Ал оның артынан ілесе Есіл ауданының келіп отырған гиганты командасының ойыншысы да эстафетаны келесі әріптесіне тапсырған екен. Дегенмен де Арман командасы сәл жылдамдығы жақсы екен. Ал допты сақинаға салу көрсеткіші бойынша гиганты құрамасы алда тұр. Бірақ бұл командаға жылдамдығын арттыру қажет. Мен естеріңізге сала кетейін, гиганты командасы 1-8 финалда Мағжан Жұмабаев ауданынан келген третий уровень командасын шаңғаптырып кеткен болатын. Ал Ғабит Мүсірепов ауданының Арман командасы болса, Петропавл қаласы қазақ мектеп гимназиясының Толағай деген командасын тізе бүктіріп 1-4 финалдан бірақ шыққан еді. Енді жартылай финалға берілетін жолдама сарапқа салынуда. Қос команданың қайсы шын мықты екенін біз көре жатармыз. Әзірге Арман командасы екінші сайыста жақсы көрсеткішке ие болған ие болып отырған секілді. Бірақ мінекей бір ойыншысы қателікке бой алдырып уақытын зая кетіріп алды. Ал гиганты командасы болса алға сытылып шықты. Есіл ауданынан келген құрама алғашқы сайыста жеңіске жеткен болатын. Ендігі таразыбасын теңестіру үшін Арман құрамасына барынша тырысу қажет. Ойын тартысты өтуде. Гиганты командасының ойыншысы сақинаға допты дәл салды. Ал Арман командасының ойыншысы болса мүлт кетіп отыр. Ғабит Мүсірепов ауданынан келіп отырған команданың шаруасы нашарлап бара жатқан секілді. Уақыт сырғып өтіп бара жатыр. Ойыншыларда аз қалды жарыс жолына шығатын. Қазір гиганты командасының 8-ші нөмірдегі ойыншысы тапсырманы жақсы орындап, эстафетаны келесі әріптесіне тапсырған екен. Мінекей ол гиганты командасының ойыншысы допты сақинаға сала алмады, бірақ артқа жылдам қайтып келіп эстафетаны келесі ойыншыға тапсырды. Ал Арман командасы болса сүреңсіз ойын өрнегін көрсетуде.
гиганты командасының қарқыны мықты екен. Олар жартылай финалға берілетін жолдаманы еленуге зор мүмкіндіктері бар. Оларда мәнесіздіған бірінші болып кесті. Мінекі Арманда мәреге жеткен екен, сайыс аяқталды. В конкурсе баскетбол победу одержала команда «Гиганты». Ее 3 секунды. Команда «Гиганты» плюс 3 секунды в их законную копилочку. Дорогие друзья, продолжаем наблюдать за турниром. Девчонки и мальчишки, рядом со мной находится обворожительная Евгения. Жень, привет, как дела? Хорошо. Женечка, расскажи, как тебе наша игра? Мне очень нравится, я болею за гигантов, желаю им победы. Хорошо. Женечка, смотри, следующее испытание называется многоборье. Как ты думаешь, что здесь надо делать ребятам? Здесь надо быть намного быстрее, чем свои соперники. Хорошо, тогда давайте вместе. Дорогие друзья, мы начинаем испытание многоборье! Судьи готовы? Команды готовы? Сонымен бізде үшінші сайыс басталды. Көп сайыс деп аталатын бұл сынақ. Мінеке Арман командасы мен гиганты құрамасы тең дәрежеде өнер көрсетуде. Алғашқы қос сайыстың қорытындысы бойынша гиганты командасы алда келе жатыр. Сол себепті Ғабит Мүсірепов ауданының Арман құрамасына барынша тырысып осы конкурста жеңіске жетулері керек. Ай, әттеген ай, мінекі. Жетінші нөмірдегі бұрындығыз сүрініп құлап қалған екен, сәйкесінше жылдамдығында жоғалтып алды. Қарсылас мықты, гиганты командасының ойыншылары берілер емес, намысқа тырысып бағып, барлық тапсырманы жақсы орындап жатыр. Мінекі лақтырған доптары да нысанаға доп тиюде. Мінекі гиганты құрамасының қарқыны мықты екен. Оның Арман командасы оның артынан ілесе алмай жатыр. Не дегенмен де намысқа тырысып бағып жылдамдықты арттыру қажет. Бұл құрамаға жылдамдығын арттырса, барлық тапсырманы мүдірмей орындаса, бұл командада жеңістен дәмелі. Не дегенмен де мен чемпион жобасында осал команда жоқ, барлығы мықты. Финалдық кезеңге келген барлық 16 команда өз аудандарының чемпиондары, өз аймақтарының жеңімпаздары. Сол себепті бұл жобаға қатысудың өзі шын мықтылардың бәсекесі деп айтуға болады бұл сынға келген командаларда. Әлемде деген же гиганты командасы тапсырманы алғаш болып аяқтаған екен, олардың артынан ілесе Арман командасы да бәресін кесті. Сайыс аяқталды. Друзья, наши телезрители, давайте пообщаемся с командой «Арман». Ребяточки, пойдемте поближе. Ну что, как дела?
Нормально. Настроение? Хорошее. Да, точно хорошее. Ну а почему тогда так получается, что вы немного отстаете? Сейчас победим. Что-что? Сейчас победим. Когда сейчас? Прямо сейчас. Прямо сейчас? Тогда со мной вместе кто победители? В конкурсе многоборья команда «Арман» набрала 9 попаданий. Но этого недостаточно было для победы, и гиганты выигрывают конкурс. Есть старая поговорка, говорящая, что ребята идут ноздрю в ноздрю. И сегодня это не так. Ребята борются, ребята побеждают. Это мир, я чемпион. Продолжаем смотреть. Сказочная фраза. Тянут, потянут, вытянуть не могут. В капитанском конкурсе тягач вообще не работает. Кто-нибудь обязательно сможет. И причем без посторонней помощи. Встречаем капитан команды «Гиганты» Артем Добрынин. Конечно же, он удачно выступил, он нам дал много энергии и для дальнейших игр и принес дополнительные минуты. Конечно же, он выиграет, ему поможет наша поддержка. Наш Артем, то, что надо, победит он ту команду! Капитан команды «Арман» Дмитрий Сердюков. Мне кажется, он сильный и храбрый, он все сможет, он все сделает, он самый лучший. Мы рады, потому что он всегда ответственен, ко всему подходит как с ответственностью. Сила, что делает красиво! Три раза надо сбить мяч. Сами не ложимся. На посвистку начинаем. Ясно? Готовы? Сонмен көшбасшылардың сайысы басталып кетті. Мінекі гиганты командасының капитаны Артем Добрынин бар күшімен тартып, қарсыласы бар күшімен тартып, алғашқы кезеңде жеңіске жетті. Екінші кезең, мінекі Артем Добрынин тағы бір мәрте жеңіске жетті. Арман командасының капитаны Дмитрий Сердюков әзірге қарсылық танытар емес. Есеп 2-0, мінекі үшінші кезең. Кім жеңіске жетті екен? Дмитрий Сердюковқа барынша тұрысу қажет. Өткені ол 2-0 есебімен артта келе жатты. Көршіміз 40 шалында аз кем үзіліс. Тартыс жалғасуда, мінекі Дмитрий Сердюков қарсыласын өз аймағына тартып, мінекі алғашқы ұпайын еншілеп отыр. Есеп 2-1. Есеп 2-1, біз жалғастырамыз. Артем Добрынин, мінекі жеңіске жетті. Я, қадырмен ағайын, Есауданның көшбасшысы. Я говорю, не браться, не ложиться. В следующий раз я тебе накажу очков. 3-1 есебімен жеңіске жетті. Иә, Артем Добрынин қателікке бой алдырған секілді, сол себепті төреші қайтадан тартысты жалғастыруды шешім жалғастыру керектігін ұйғарып отыр.
Есеп әзірге 2-1. Кім жеңіске жететіні белгісіз. Дмитрий Сердюков та Артем Добрынин да берілер емес. Бір-біріне жақсы қарсылық көрсетуде. Арман командасының капитаны мінекей допты құлатып, тараз басын теңестіріп отыр. Есеп 2-2. Готовы. Тараз басы тең, шешуші кезең. Кім жеңіске жетеді? Қазір көре жатармыз. Не падаем, специально не падаем. Предупреждение. Я видел, подскользнулся. Как чувствуете себя? Нормально? Шешуші кезең. Дмитрий Сердюков қазір жеңіске жетті. Арман командасының көшбасшысы. Камне, капитан, командасына қажетті ұпайды еншілеп отыр. Жарайсың, Дмитрий. Победу в конкурсе «Тягач» одержал капитан команды Арман. Дорогие друзья, дамы и господа, прям вырвал из рук своего противника, оппонента, победу капитан команды Арман. И этим он заработал для своей команды бонусные секунды. Ай да молодец! Ай да джигит! Мы будем их косить, так сказать, по-современному. Мы будем стараться вообще. Будет у нас боевой дух, мы сможем. Соперники, конечно же, достойные, но мы все равно лучше. Очередная команда вот-вот пройдет в полуфинал. И мы обязательно их с этим поздравим. Поздравим после того, как узнаем победителя финальной эстафеты. А значит, и все игры! Судьи готовы, команды готовы. Құрметті көрермендер, бізде соңғы сайыста басталып кетті. Оны алғашқы болып Есіл ауданының гиганты командасы бастады. Өйткені олардың ұпайы қарсыластарына қарағанда көбірек, сол себепті заңды түрде гиганты ойыншылары жарысшыл алғашқы болып шықты. Әнемле дегенше Қабит Мүсірепов ауданының құрамасы Арман командасының ойыншыларда іске білек сыбана кіріскен екен. Ал ендеше байқап көрелік, жеңісті гиганты командасының уысынан жұлып ала алады ма екенін. Не дегенмен де Петровка орта мектебінен келіп отырған гиганты командасы мықты қарсылас, қалпақпен ұрып алады деп айту өте қиын. Сол себепті Арман командасына жинақталып, командалық өнер көрсету қажет. Мінекей 7-ші нөмірдегі бұрымды қыз қапшықпен өте тамаша жүгіріп өтті. Дәл осы тапсырман Арман командасының қызы да орындап жатыр. Эстафетаны кезекті ойыншыларға тапсырды. Ал гиганты командасының қос бірдей ұлы бір-бірін арқалап жәшіктерді айналып жүр. Ал Ғабит Мүсірепов ауданының ойыншылары болса, қыздар екен бұл тапсырманы орындап жатқан. Қыздардың қалай жүгіріп өтетінін байқалып. Осы сәтте 10-ші нөмірдегі мінекей қызыл жиде киген гиганты командасының ойыншысы сақинамен тамаша жүгіріп өтті. Мінекей соңғы ойыншысы да жарыс жолына шыққан екен. Қазір 8-ші нөмірдегі ойыншы. Гиганты командасы тізбек құрып соңғы тапсырманы орындауға кірісті. Ал Арман командасы болса енді ғана іске кірісетін болады. Кім жеңіске жететіні әлі белгісіз. Уақытты кейінірек хабарлайды төрешілер. Ал гиганты командасы мәре сызығын алғашқы болып кесті. Енді ғана мінекей Арман командасы әупірімдеп жүріп, қателіктерге бой алдырып, мәре сызығын кесті. Ойын аяқталды. Thank you.
Команда «Гиганты», дорогие друзья, смотрите, что с ними происходит. Ребятушки, пошумели им громче! Привет, ребят, ну вы прям молодцы, вы прям гигантскими шагами сделали то, что надо. Осталось самое главное — дождаться мнения судей. Но я вам могу сказать точно, что вы чемпионы. Ну и кто чемпион? Я қадырменді спорт сүйер қауым, бүгін біз сіздермен өте тартысты ойынның куәгері атандық. Есіл ауданынан келген гиганты командасымен Ғабит Мүсірепов ауданының арман құрамалары бізге өте тартысты ойын өрнегін көрсетті. Дегенмен де жартыла финалға бір команда ғана өтетіні анық. Ол кім? Оны қазір білетін боламыз. Большинство судейской бригады, звезду «Я чемпион» получает Сердюков Дмитрий. Ал бүгінгі ойының жылдызын арман командасының капитаны Дмитрий Сердюков еленді. А победу последней эстафете в игре в целом зарабатывает команда «Гиганты». Дорогие друзья, дорогие телезрители, так давайте поздравим команду «Гиганты». Ведь они прошли дальше. Это мир чемпионов. Ну и кто чемпион? Новыми. Мы поднимем страну победами громкими. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Наш девиз — просто так не сидеть на месте. Наш девиз — не сдаваться на волю судеб. Наш девиз — мы команда, мы вместе. По-другому теперь уже точно не будет. По большому счету нам даже не важно, кто сегодня окажется на пьедестале. Мы боролись честно, боролись отважно. Мы огромной дружной командой стали. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Желаю им тоже успехов, но мы все равно выиграем. Чтобы они не травмировались, чтобы не падали, но мы все равно выиграем их.
Go!